Assalamu alaikum, hürmetli studentler. Bugünkü temamız Özbekistan'da demokratiyalık, buharalık jeme etikarlarının kalplesuwi, amelge asırılgan siyasi reformalar dep ataladı. Bugünkü temamızda Özbekistan'da mamleketlik emes, komersiyalık emes çülkemler, ham olardın siyasi, jemiyetlik ham ekonomikalık proseslerde katnasuwi, özü basqaru organlardan hizmeti, ham olardın jemiyetti demokratiyalaştırudagı ornı. Üçüncü, Özbekistan'da demokratiyalık reformalarda jene de terengleştiru, ham buharalık jemiyetin ravajlandıru İnsan hukuklarını tämirleu ham korgau dep atalgan sorularımızga toktalıp ötemiz. Bir 1990-1992 жылдары Өзбекстан Республикасының жергілікті хакімият органдары тізімін қалыптастыру мақсатында бірнеше құқық құжаттары қабыл етілді. Бұлар арасында 1992 жылы 4 январда қабыл етілген Өзбекстан Республикасында жергілікті хакімият органдарын қайта түзу хақындағы Назам Ахметлі болды. Бұл Назам декарында жергілікті хакімият органдары тізімінде жаңа орган, хакімлік һәм хакімлік лауазымдары енгізілді. Күшлі социалық саясатты әмелге асыру, адамлардың мұнасып һәм еркін абадан тұрмысын тәмелеу, һәр бір адам хуқ һәм имканиятларын толық һәм ақылға сәйкес пайдалану үшін барлық зару шарайатларды жарату, басылмашылық һәм іспермерлікті раважландыру, меншік иелерінің хуқларын қорғауды тәмелеу, хуқи мамлекеттің жүді ахметлі вазипасы болып табылады. Хуқи мамлекетте бірінші кезекте мамлекеттің өзі, оның барлық органлары һәм хамилдар шахслар да низамға бойсынуы мәжбүрилігі тек арғы низамда белгілеп қойылған. Оның 15-ші статьясында Өзбекстан Республикасында Өзбекстан Республикасының конституциясы һәм низамларының үштірлігі сөзсіз тән алынады деп көрсетілген. Ғарисизликті қолға кіргізілгеннен соң бүткіл еліміз аймақлары, қала, район, ауыл һәм махалелерде жаңа тұрмыс қалпын қалыптастыруда, жәмиетте адамның рөлін асыруда, өзін-өзі басқара алу позициялерін арттыруға, өз тұрмысын өзі құру бағдарларын күнделікті қызметке айландыруда махалленің имканиятларын пайдалану зарур. Өзбекстан ғарисилікке ерскеннен соң қысқа дәуір ішінде инсанның хуқларын сәулелендіруші, қорғаушы, олардың түрлі тарауларда қызметлерін тәртіпке салушы 300-ден артық низам һәм президент қарарлары қабыл етілді. Өзбекстан инсан хуқлары бойынша 40-қа жақын халықаралық шартнамаға қосылды. Өзбекстан Республикасында инсан хуқлары һәм еркіндіктерін қорғау, халықаралық хуқты қорғау шөлкемдерімен байланысты кеңейту мақсатында 1996 жылы 31 октябрьде Өзбекстан Республикасы президентінің инсан хуқлары бойынша Өзбекстан Республикасы милли орайын түзу хақында парманы қабылланды. Өзбек милли қадриятлары инсан һәм миллет өмірінің барлық іскерлік тарауларында көрінетұғын болды. Милли табиатымызға тән болған мехір ахибет, хайыр сахауат, ар-намыс сияқты айрықша пазилетлер халқымызды көп тәрептен ажыратып тұратұғын бауырыкеңлік, қоңсышылық, ақкеуілік қасиетлерін характерлейтұғын бүткіл қадірет дәрежесінде көтеру бұл ең үлкен ахметке ие болды. 1991 жылы 31 августа Өзбекстан Республикасының мамлекет ғарисизлігі хақындағы Өзбекстан Республикасының низамы қабыл етілді. Осы низам Өзбекстан Республикасының ғарисизлік декларациясы һәм Өзбекстан Республикасының ғарисизлігі хақындағы баянатына текрарланып қабыл етілді. Низамның бірінші статьясына муаппақ Өзбекстан Республикасы өз құрамындағы Қарақалпақстан Республикасы менен бірге ғарисиз демократиялық мамлекет болып табылады. Низамда Өзбекстан халқы мамлекет хакимиятының бірден бір иесі екендігі белгілеп қойылды. Онда Өзбекстан Республикасының халқы суверенді һәм ол республикада мамлекет хакимиятының бірден бір иесі. Ол өз хакимиятын турыдан туры һәм уәкілдік шіркеулері арқылы әмелге асырылады деп Өзбекстан Республикасы конституциясының 2-ші статьясында айтып өтілген.
İnsaniyattın köp mün jıllık tarihi dağımında şanarak, şanarakta tesli münasibetler en ülken ravaşlanan jolun basıp ötti. Harxilı dәуірлер bularga öz tәsirin ötkerdi. Mänisi bir bolsa da harxilı xalqlarda şanarakka tesli münasibetler harxilı sırtkı körnislerde körnetigin boldı. Özbekistan Respublikasında insan hukuklar ham erkinliklerini korgau, xalqaralık hukukta korgau şirkemleri menen baylanısty kengeytu maksatında 1996 жылы 31 октябрь күні Өзбекстан Республикасы президентінің insan құқықтары бойынша Өзбекстан Республикасы Милли орайын өзі хақында парманы қабылланды. Әтуарыңыз үшін рахмет.